Бейнебаянды бастамас бұрын айта кетейін: каналға аз ғана адам жетпей тұр. Подписка басып кетсеңіздер, разы боламын. Бұл оқиға шын өмірден алынған. Жүрегіңізді тебірентетін, ойландыратын шынайы әңгімелерді осы видеодан тамашалаңыз. Айгүл 53 жасқа келгенде де ауыл адамдары оны әлі күнге дейін кәрі қыз деп атайтын. Бұл сөзді ешкім бетіне тура айтпаса да, әр тойда, әр жиында, әрбір өсек арасында сол сөз міндетті түрде айтылатын. Айгүл оған баяғыда үйреніп кеткендей көрінетін, бірақ іштей ол сөз жүрегіне жыл сайын ауырлай түсетін. Айгүл шағын ауылдың шет жағында орналасқан ескі үйде жалғыз тұратын. Үйі қарапайым еді: ақталған қабырғалар, ағаш терезелер, аулада алма ағашы. Таңертең ерте тұрып, ауласын сыпырып, гүлдеріне су құйып жүретін. Ауыл адамдары оны жаман көрмейтін. Керісінше, бәрі оны ең сабырлы, ең адал әйелдердің бірі деп санайтын. Бірақ бір ғана сұрақ бар еді: неге ол тұрмысқа шықпады? Бұл сұрақты ешкім тура сұрамайтын, бірақ бәрінің ойында сол сұрақ жүретін. Айгүл мектепте кітапханашы болып жұмыс істейтін. Балалар оны жақсы көретін, себебі ол әр балаға жылы сөйлейтін, әр кітапты қызықты етіп түсіндіретін. Бір күні түсте кітапханадан шығып келе жатқанда, мектеп ауласында екі мұғалімнің сыбырласып тұрғанын естіді. «Естідің бе?» – деді бірі. «Нені?» – деді екіншісі. «Айгүл апай 53-ке келді ғой, әлі күйеуге тимеген». Екінші әйел күліп жіберді. «Ондай да болады екен ау. Мен болсам, 25-ке дейін тұрмысқа шықпасам, ұялар едім». Айгүл бұл сөздерді естігендей болмады. Басын төмен түсіріп, жай ғана өтіп кетті. Бірақ жүрегі тағы бір рет ауырды. Кешке қарай ол үйіне қайтты. Үйдің ауласына кірген кезде көршісі Күләш апай қоршаудың ар жағынан дауыстады: «Айгүл, бері келші!» Айгүл жымиып жақындады. «Не болды, апай?» Күләш апай оған бір сәт ойланып қарап тұрды да: «Саған бір жаңалық айтайын деп едім». «Қандай?» «Біздің ауылға жаңа адам көшіп келді». Айгүл иығын қиқаң еткізді. «Көшіп келсе, келсін». Күләш апай күлімсіреп басын шайқады. «Ол жалғыз еркек, әйелі қайтыс болған 2 жыл бұрын». Айгүл ештеме демеді. «Аты Ерлан екен, қалада тұрған, енді ауылға көшіп келіпті». Айгүл жай ғана: «Жақсы екен», – деді. Күләш апай күліп жіберді. «Сен де қызықсың. Басқа әйелдер болса, баяғыда сұрап бітірер еді». Айгүл күлімсіреп қойды. «Апай, мен ондай әңгімелерге араласпаймын». Сол күні кешке Айгүл ауласында гүлдерін суарып жүрді. Күн батып бара жатқан. Ауыл үстін қызғылт жарық басып тұрды. Сол кезде қақпа сыртынан ер адамның дауысы естілді: «Кеш жарық!» Айгүл бұрылып қарады. Қақпа алдында шамамен 60-тарға жақындаған, бойы ұзын, жүзінде сабырлы түрі бар ер адам тұр екен. «Кеш жарық», – деді Айгүл. Ер адам сәл жымиып: «Мен жаңа көршіңіз болам, Ерлан». Айгүл басын изеді. «Айгүл». Ерлан қақпаға сүйеніп тұрды. «Күләш апай сіз туралы көп айтты». Айгүл сәл қысылып қалды. «Не айтты?» «Ауылдағы ең сабырлы әйел деді». Айгүл күліп жіберді. «Ол кісі бәрін мақтай береді». Ерлан біраз үнсіз тұрды, сосын жай ғана айтты: «Сіз жалғыз тұрасыз ба?» Айгүл басын изеді. «Иә, мен де жалғызбын». Осы сөзден кейін екеуі де біраз уақыт үнсіз қалды. Бір түрлі тыныштық орнады, бірақ бұл тыныштық ыңғайсыз емес еді, керісінше, бұрыннан таныс адамдар сияқты сезілді. Сол күннен бастап Ерлан кейде Айгүлдің үйінің жанынан өтіп бара жатқанда амандасып кететін болды. Кейде су тасуға көмектесіп жіберетін, кейде жай ғана сөйлесіп тұратын. Ауыл адамдары мұны бірден байқап қалды. Бір күні дүкен алдында отырған үш әйел сыбырласып отырды. «Көрдіңдер ме?» «Нені?» «Ерлан күнде Айгүлдің үйіне барады екен». Біреуі күліп жіберді. «53-тегі келін бе сонда?» Екіншісі мырс етті. «Қызық болады екен». Бұл сөздер ауыл ішінде тез тарады, бірақ Айгүл оған мән бермеді. Бір күні кешке Ерлан тағы да қақпа алдына келді. «Айгүл», – деді ол. «Иә?» Ерлан бір сәт үнсіз тұрды, сосын күтпеген сөз айтты: «Мен сізге бір сұрақ қояйын деп едім». Айгүл таңырқап қарады. «Қандай?» Ерлан терең дем алды. «Сіз тұрмысқа шығу туралы ойлап көрдіңіз бе?» Айгүл бір сәтке қатып қалды. Мұндай сұрақты ол өмірінде бірінші рет естіп тұрды. «Неге сұрап тұрсыз?» – деді ол ақырын. Ерлан оның көзіне тура қарап: «Өйткені мен сізге үйленгім келеді». Айгүлдің қолындағы су құятын шелек жерге түсіп кетті. Су топыраққа жайылып кетті. Айгүлдің жүрегі қатты соғып кетті. 53 жыл ішінде ешкім оған мұндай сөз айтпаған еді. Ал дәл қазір ауылдың тыныш кешінде бір ер адам оған үйленгісі келетінін айтып тұр еді. Бірақ Айгүл білмейтін бір нәрсе бар еді. Егер ол бұл ұсынысты қабылдаса, бірнеше аптадан кейін бүкіл ауыл оның өміріндегі ең үлкен өсекті талқылайтын болады. Ерланның айтқан сөзі Айгүлдің құлағында бірнеше күн бойы жаңғырып тұрды. «Мен сізге үйленгім келеді». Бұл сөзді 53 жыл ішінде ешкім айтпаған еді. Айгүл сол кештен кейін ұзақ уақыт ұйықтай алмады. Терезе алдында отырып, қараңғы ауылға қарап ойға батты. Бұл рас па? Әлде жай ғана айтылған сөз бе? Деп ойлады ол. Келесі күні таңертең Ерлан тағы келді. Айгүл ауласын сыпырып жүрген. Ерлан қақпаны жай ғана ашып кірді. «Кешегі сөзім сізді қорқытып жіберген жоқ па?» – деді ол жымиып. Айгүл сыпырғышын тоқтатып, оған қарады. «Мен ондай нәрсеге үйренбеген адаммын». «Мен де», – деді Ерлан. Біраз үнсіздік болды. Сосын Ерлан сөзін жалғастырды. «Айгүл, мен жастық қуып жүрген адам емеспін. Мен тек жалғыздықты түсінетін адам іздедім. Сізді көргенде сол адамды тапқандай болдым». Айгүл оның жүзіне ұзақ қарады. Бұл сөздер жасанды емес еді. Ерлан шынымен шын айтып тұрған сияқты. «Бірақ мен 53-темін», – деді Айгүл ақырын. Ерлан иығын көтерді. «Мен де 20-да емеспін». Айгүл еріксіз күліп жіберді. Сол күні олар ұзақ сөйлесті. Өмірлері туралы, өткендері туралы, жалғыздық туралы. Кешке қарай Ерлан күтпеген ұсыныс айтты. «Айгүл, уақыт жоғалтпайық. Егер қарсы болмасаңыз, той жасайық». Айгүл таңырқап қалды. «Той?» «Иә, қазақпыз ғой». Айгүл өмірінде той көйлегін киемін деп ешқашан ойламаған. Бірақ дәл сол сәтте оның жүрегінде бұрын болмаған бір сезім пайда болды. «Жарайды», – деді ол ақырын. Жаңалық ауылға найзағайдай тез тарады. Ертеңіне дүкен алдында отырған әйелдер тағы да жиналып қалды. «Естідіңдер ме?» «Нені?» «Айгүл тұрмысқа шығатын болыпты». Бір әйел таң қалып. «Қалай сонда?» Екіншісі мырс етті. «53-те ме?» Үшіншісі күліп жіберді. «Қызық болады екен». Сол күні кешке Күләш апай Айгүлдің үйіне келді. «Айгүл, рас па? Не, тұрмысқа шығайын деп жатырсың ба?» Айгүл жымиып басын изеді. Күләш апай бір сәт үнсіз тұрды. Сосын жай ғана айтты. «Құтты болсын». Бірақ оның көзінде аздап таңғалу бар еді. Бір апта ішінде той дайындықтары басталып кетті. Ерланның туыстары басқа ауылдан келді. Айгүлдің де алыстағы туыстары хабар естіп жетті. Бірақ бәрінің көзқарасы бірдей емес еді. Кейбіреулер шынымен қуанды, ал кейбіреулер күдікпен қарады. Бір күні Ерланның қарындасы Гүлмира ас үйде басқа әйелдермен сөйлесіп отырды. «Мен бір нәрсеге түсінбеймін», – деді ол. «Неге?» «Айгүл апай 53-ке дейін қалай тұрмысқа шықпай жүр?» Бір әйел сыбырлап. «Иә, мен де соны ойладым». Екіншісі күліп жіберді. Ондай әйелдің бұрын ешкімі болмағанына сенесіңдер ме? Ас үй іші бір сәтке тынышталып қалды. Сосын бір әйел жай ғана айтты. Мүмкін, болған шығар. Онда неге тұрмысқа шықпаған? Білмейміз. Бұл әңгіме сол күні кешке бүкіл үйге тарады. Айгүл мұның бәрін толық білмесе де, адамдардың көзқарасынан бір нәрсені сезе бастады. Кейбіреулер оған ерекше қарап жүр, біртүрлі сынап тұрғандай. Бір күні ол аулада жүргенде екі жас келіннің сыбырласқанын естіп қалды. «Сенесің бе?» «Неге сенбейін?» «Мен болсам сенбеймін». «Неге?» 53-ке дейін әйел адам таза болып жүре ме?» Айгүлдің жүрегі бір сәтке тоқтап қалғандай болды. Ол ештеңе демеді, жай ғана үйге кіріп кетті. Бірақ Ерлан бұның бәрін байқамады. Ол тек тойды жақсы өткізу туралы ойлап жүрді. «Қазақша үлкен той жасаймыз», – деді ол бір күні. «Қажет жоқ», – деді Айгүл. «Жоқ, сіз соған лайықсыз». Айгүл үндемеді. Ішінде біртүрлі қорқыныш пайда болды. Бірақ не екенін өзі де түсінбеді. Ақыры той күні келді. Ауылдың үлкен тойханасы адамдарға толды. Домбыра үні естіліп тұр. Асаба микрофонмен әзіл айтып жатыр. Айгүл өмірінде бірінші рет келін көйлегін киіп отырды. Айнаға қарап, өзіне өзі сенбей қалды. 53 жастағы әйел келін болып отыр. Бірақ дәл сол сәтте сырт жақта бір әйел сыбырлап тұрды. «Бүгін қызық болады». «Неге?» «Мен бір нәрсе айтқым келіп тұр». «Не?» Әлгі әйел жымиып қойды. «Бет ашарда көресіңдер». Ал дәл сол сәтте асаба микрофонға айқайлады. «Құрметті ағайын, қазір бет ашар басталады». Айгүл орнынан тұрды. Бірақ ол білмейтін бір нәрсе бар еді. Бірнеше минуттан кейін бір ғана сөз бүкіл тойды үнсіз қалдырады. Тойхана іші адамдарға толып кеткен еді. Домбыраның үні естіліп, асаба әзіл айтып, жұрттың бәрі көтеріңкі көңіл күйде отырды. Бірақ дәл осы кештің басты сәті әлі басталмаған болатын. Асаба микрофонды көтеріп: «Құрметті ағайын, қазір қазақтың ең қасиетті салты беташар рәсімі басталады», – деді. Жұрт ду қол шапалақтады. Айгүлдің жүрегі қатты соғып тұрды. Ол өмірінде мұндай сәтті ешқашан елестетпеген. 53 жасында келін болып, жүздеген адамның алдында беташар күтіп тұрғанын ойлау да біртүрлі еді. Оның басына ақ орамал жабылды. Жанында екі жас келін тұрды. Домбырашы жігіт домбырасын қағып жіберіп, беташар жырын бастады. «Ағайын туыс жиналған, берекелі бұл тойға. 53-те келін боп, Айгүл келді бұл үйге». Жұрттың арасынан біреулер күліп жіберді. Бірақ көбісі тыныш тыңдап тұрды. Домбырашы әрбір туысты атап, Айгүл сәлем салып тұрды. «Мына отырған атаңа сәлем сал». Айгүл иіліп сәлем салды. «Мына отырған енеңе сәлем сал». Тағы да иілді. Бәрі әдемі өтіп жатқан сияқты еді. Бірақ дәл сол кезде арт жақта отырған бір егде әже кенеттен дауыстап жіберді: «Әй, бір сұрақ бар». Тойхана бір сәтке тынышталып қалды. Асаба абдырап қалды. «Қандай сұрақ, апа?» Әже еш қысылмастан айтты: «Осы келіннің қыздығы бар ма өзі?» Тойхана іші бір сәтте тас үнсіздікке батып кетті. Домбырашының қолы тоқтап қалды. Асабаның аузы ашылып қалды. Бірнеше адам күліп жіберді. Бірақ көпшілігі не істерін білмей, бір-біріне қарап қалды. Айгүлдің денесі мұздап кеткендей болды. Басының үстіндегі орамалдың астында оның беті қызарып кетті. Өмірінде ешкім оған мұндай сөз айтпаған, әсіресе жүздеген адамның алдында. Асаба жағдайды түзетуге тырысты: «Апа, ондай сұрақты кейін қоясыз ғой». Бірақ әже тоқтамады: «Е, мен жай сұрап тұрмын. 53-ке дейін қыз болып жүре ме адам?» Тойхана ішінде тағы да күбір-сыбыр басталды. «Иә, рас қой. Қалай мүмкін?» Біреу мырс етіп күлді. Айгүлдің жүрегі қатты ауырып кетті. Ол жерге қарап тұрды. Сол кезде кенет Ерлан орнынан тұрып кетті. Оның жүзінде ашу пайда болды. «Апа!» – деді ол қатты дауыспен. Бүкіл жұрт оған қарады. «Бұл той, мұндай сөз айтатын жер емес». Әже иығын көтерді: «Мен жаман нәрсе айтқан жоқпын, ақиқатты сұрадым». Тойхана тағы да тыныш қалды. Асаба микрофонды алып: «Жарайды, ағайын, беташарды жалғастырайық», – деді. Домбырашы тағы домбырасын қағып, жырын жалғастырды. Бірақ тойдың көңіл күйі әлдеқашан өзгеріп кеткен еді. Көп адамдар енді беташарды емес, әлгі сөзді ойлап отырды. Айгүл әр сәлем салған сайын ол өзіне жүздеген көз қарап тұрғанын сезді. Сол көздердің ішінде күмән де бар еді, күлкі де бар еді, тіпті мазақ та бар еді. Ақыры беташар аяқталды. Жұрт қол шапалақтады. Бірақ бұл қол шапалақтаудың ішінде бұрынғыдай қуаныш жоқ еді. Сол түні той жалғаса берді. Бірақ дастархан басында отырған адамдардың әңгімесі бір ғана тақырыпқа ауысып кеткен еді. «Естідің бе?» «Нені?» «Әлгі әже не деді?» «Қыздығы бар ма деп сұрады ғой. 53-те ше? Қалай мүмкін?» Бұл сөздер тойхана ішінде жайлап тарай бастады. Айгүл бәрін естіп отырды, бірақ ештеме демеді. Ол тек басын төмен түсіріп отырды. Ерлан оның жанына келіп отырды. «Көңілін алма», – деді ол жай ғана. Айгүл әлсіз жымиып қойды: «Мен үйренгенмін». Бірақ оның көзінде жас жылтырап тұрды. Түн ортасына қарай той аяқталды. Жұрт үйлеріне тарай бастады. Бірақ ауылдың әр бұрышында бір әңгіме айтылып жатты: «Беташарда не болды? Әже не деді? Қызық қой». Ал дәл сол түні бір ауыз сөз бүкіл ауылға тарап үлгерді. Ал ертең таңертең Айгүл туралы одан да ауыр әңгімелер басталады. Той өткеннен кейінгі таң. Ауыл бұрынғыдай тыныш көрінгенмен, адамдардың ойында бір ғана әңгіме жүріп жатты: кеше беташарда айтылған сөз. Айгүл таңертең ерте оянды. Үйдің іші әлі тыныш. Ерлан да ұйықтап жатыр. Ол ас үйге кіріп, самаурынға су құйды. Қолдары сәл дірілдеп тұрғанын өзі де байқап қалды. Кеше тойда болған жағдай көз алдынан кетпей қойды. «Осы келіннің қыздығы бар ма өзі?» Бұл сөз бүкіл тойхананың ішінде қалай жаңғырып кеткенін ол әлі ұмыта алмады. Сол кезде Ерлан ас үйге кірді. «Ұйықтамадың ба?» – деді ол. «Ұйықтадым», – деді Айгүл. Бірақ оның даусы әлсіз шықты. Ерлан бәрін түсініп тұрғандай басын изеді. «Кешегі сөзді ойлама». Айгүл жымиғандай болды. Мен оған үйренген адаммын. Ерлан оның көзіне қарап: «Бірақ енді сен жалғыз емессің», – деді. Бірақ ауыл сырт көзге тыныш болғанымен, өсек тоқтамаған еді. Таңертең дүкен алдында тағы да әйелдер жиналды. «Кеше тойда болдың ба?» «Болдым». «Әлгі әже не деді? Қыздығы бар ма деп сұрады ғой». Бір әйел күліп жіберді. 53-те ше?» Екіншісі басын шайқады. «Ондай болмайды». Үшіншісі сыбырлап: «Мүмкін, бұрын біреумен жүрген шығар. Онда неге тұрмысқа шықпаған? Кім біледі?» Бұл әңгіме түске дейін бүкіл ауылды аралап шықты. Сол күні түстен кейін Ерланның туыстары жиналды. Ас үйде төрт әйел отырды. Ерланның қарындасы Гүлмира сөз бастады. «Мен бір нәрсені түсінбей отырмын». «Нені?» – деді біреу. «Айгүл апай туралы. Не болды?» Гүлмира даусын бәсеңдетіп айтты. «Кеше әже бекер сұраған жоқ». Басқа әйелдер бір-біріне қарады. «Сен де күмәнданып отырсың ба?» «Иә». Біреу жай ғана айтты. 53-ке дейін әйел адам ешкіммен болмауы мүмкін емес. Сол кезде есік ашылып, Ерлан кіріп келді. Әйелдер бірден үндемей қалды. Ерлан олардың жүздеріне қарап шықты. «Не туралы сөйлесіп отырсыңдар?» Ешкім жауап бермеді. Бірақ Ерлан бәрін түсінді. «Айгүл туралы ма?» Гүлмира басын төмен түсірді. «Біз жай ғана...» «Жай ғана не?» Ерланның даусы қатайып кетті. «Өсек айтып отырсыңдар ма?» Бір әйел ақырын айтты. «Біз тек шындықты білгіміз келеді». Ерлан ашуланып кетті. «Қандай шындық?» Гүлмира батылдан: «Аға, сен де ойламайсың ба? 53-ке дейін қалай?» Ерлан оның сөзін бөліп жіберді. «Жетеді». Ас үй іші тып-тыныш болып қалды. «Айгүл туралы жаман сөз естісем, ешқайсымен сөйлеспеймін». Осыны айтып, ол бөлмеден шығып кетті. Айгүл бұл әңгіменің көбін естіген жоқ, бірақ адамдардың көзқарасы өзгергенін сезді. Көшеде кездескен адамдар бұрынғыдай емес. Кейбіреулер күліп амандасады, кейбіреулер біртүрлі қарап қалады. Бір күні дүкенге кіргенде арт жағында екі әйелдің сыбырлағанын анық естіді. «Міне, өзі келді». «Иә, шынымен таза болса, неге ешқашан тұрмысқа шықпаған?» Айгүлдің жүрегі тағы ауырды. Ол ештеңе алмастан дүкеннен шығып кетті. Кешке қарай үйде тыныш отырғанда есік қағылды. Айгүл ашса, сыртта Ерланның үлкен жеңгесі тұр екен. Ол үйге кіріп, бірден сөз бастады. «Айгүл, мен саған ашық айтайын». Айгүл үнсіз тыңдап тұрды. Жеңгесі тік қарап айтты: «Ауылда көп сөз жүр». Айгүл басын изеді. «Білем. Егер шындық басқа болса, қазір айтуың керек». Айгүл таңырқап қалды. «Қандай шындық?» Жеңгесі баяу айтты. «Бұрын біреумен болған болсаң, біз білуіміз керек». Айгүлдің жүрегі шым ете түсті. Ол бірнеше секунд үнсіз тұрды. Сосын жай ғана айтты: «Мен ешкімге ештеңе дәлелдеуге міндетті емеспін». Жеңгесі басын шайқады. «Бірақ бұл сөз тоқтамайды». Айгүл терең дем алды. «Онда бір күн мен бәрін айтып берем». «Қашан?» Айгүл көзін төмен түсірді. «Әлі уақыт бар». Жеңгесі үнсіз шығып кетті. Сол түні Айгүл ұзақ уақыт ұйықтай алмады. Ол өткен өмірін еске алды. Жастық шағын, бір кездері болған оқиғаны, ешкім білмейтін құпияны. Егер адамдар оны білсе, мүмкін, бәрі өзгерер еді. Бірақ Айгүл бір нәрсені сезді. Бұл әңгіме әлі аяқталған жоқ. Өйткені ертең бір адам оның өткен өмірі туралы күтпеген сұрақ қояды. Ал сол сұрақтан кейін Айгүл бүкіл ауыл алдында шындықты айтуға мәжбүр болады. Той өткеніне 3 күн ғана болды. Бірақ Айгүлге бұл 3 күн бірнеше айдай болып көрінді. Ауылдағы сөз әлі тоқтаған жоқ. Көшеде жүргенде адамдар бұрынғыдай еркін амандаспайды. Кейбіреулер тек басын изеп өте шығады. Кейбіреулер оның артынан қарап қалады. Айгүл мұның бәрін сезіп жүрді, бірақ үндемеді. Ол ешқашан ешкімге өмірін түсіндіруге тырыспаған. Бірақ бұл жолы жағдай басқаша еді. Сол күні кешке Ерлан үйге ауыр оймен келді. Айгүл ас үйде шай құйып отырған. «Бір нәрсе болды ма?» – деп сұрады ол. Ерлан біраз уақыт үндемей тұрды. Сосын жай ғана айтты: «Бүгін ауылда тағы сөз болды». Айгүл жымиғандай болды. «Ол сөз тоқтамайды». Ерлан орындыққа отырып, оның көзіне қарады. «Айгүл, мен саған сенем». Айгүл үндемеді. «Бірақ адамдар», – деді Ерлан. «Адамдарға бәрібір сендірмейсің», – деді Айгүл. Бөлме іші тыныш болып қалды. Біраздан кейін Ерлан ақырын сұрады: «Сен маған бір нәрсе айтқың келмей ме?» Айгүл оның не сұрағысы келгенін түсінді. Бұл сұрақ бірнеше күннен бері ауада ілініп тұрғандай еді. Ол терең дем алды. Ерлан, мен саған бір нәрсе айтсам, сен мені басқаша көрмейсің бе? Жоқ. Уәде бересің бе? Уәде беремін. Айгүл орындықтан баяу тұрды. Терезе жаққа барып, сырттағы қараңғы ауылға қарап тұрып қалды. Сосын баяу сөйлей бастады. Мен 22 жаста едім. Ерлан үнсіз тыңдап отырды. Ол кезде менің өмірім мүлде басқаша болатын. Айгүлдің даусы сәл дірілдеп кетті. Мен бір жігітті жақсы көрдім. Ерлан басын көтерді. Айгүл жалғастырды. Оның аты Мырлан еді. Айгүлдің көзі алыстағы өткенге қарап кеткендей болды. Біз бір мектепте жұмыс істедік. Ол дене шынықтыру мұғалімі болатын. Сосын, деді Ерлан жай ғана. Айгүл ауыр күрсінді. Біз үйленеміз деп жоспарлағанбыз. Бөлме іші тыныш қалды. Бірақ тойға бір ай қалғанда ол жол апатынан қайтыс болды. Ерлан үнсіз қалды. Айгүл сөзін жалғастырды. Сол күннен кейін менің өмірім өзгеріп кетті. Ол көзін төмен түсірді. Мен ешкімге жақындағым келмеді. Неге? Айгүл баяу айтты. Өйткені мен оны ұмыта алмадым. Ерлан ұзақ уақыт үнсіз отырды. Айгүл тағы айтты. Кейін анам ауырып қалды. Бауырларым кішкентай еді. Мен бәріне қарап қалдым. Сондықтан тұрмысқа шықпадың ба? Айгүл басын изеді. Уақыт өте берді. Бір күні қарасам, жасым 40-қа келіп қалыпты. Ол әлсіз жымиып қойды. Сосын адамдар маған үйреніп кетті. Кәрі қыз деп атай бастады. Ерлан орнынан тұрып оған жақындады. Айгүл. Айгүл сөзін аяқтады. Мен ешқашан басқа еркекпен болған емеспін. Бұл сөз бөлме ішінде ауыр тыныштық қалдырды. Ерлан оның көзіне қарады. Сосын жай ғана айтты. Мен саған сенемін. Айгүлдің көзінен жас шықты. Бірақ дәл сол кеште күтпеген нәрсе болды. Үйге Ерланның бірнеше туысы келді. Олардың ішінде кеше келген жеңгесі де бар еді. Олар дастархан басына отырды. Бірақ бұл жай қонақтық емес екені бірден сезілді. Жеңгесі бірден сөз бастады. Біз бір нәрсені анықтап алуымыз керек. Ерлан қабағын түйді. Қандай нәрсе? Жеңгесі тік қарап айтты. Ауылдағы сөз туралы. Айгүл үнсіз отырды. Жеңгесі тағы айтты. Біз шындықты білгіміз келеді. Айгүл терең дем алды. Сосын баяу орнынан тұрды. Онда тыңдаңыздар. Бөлме іші бірден тынышталып қалды. Айгүл бәріне қарап шықты. Сосын алғаш рет өз өмірін толық айтып берді. Нұрлан туралы, жастық шағы туралы, жоғалған махаббаты туралы, жалғыз өткен жылдары туралы. Сөзін аяқтағанда бөлме ішінде ешкім сөйлей алмады. Бірнеше әйел көзін төмен түсіріп отырды. Бірақ дәл сол кезде бір әйел күтпеген сөз айтты. Біз сенгіміз келеді. Бірақ дәлел бар ма? Бөлме іші тағы да үнсіз қалды. Айгүл олардың көзіне қарады. Сол сәтте ол бір нәрсені түсінді. Бұл әңгіме әлі аяқталған жоқ. Өйткені ертең оның өткен өмірін жақсы білетін бір адам ауылға келеді. Айгүлдің әңгімесі айтылған кештен кейін үй іші ұзақ уақыт үнсіз қалды. Ешкім бірден сөз таба алмады. Айгүлдің өмірі туралы олар бұрын ештеңе білмеген еді. Тек сыртынан ғана кәрі қыз деп сөйлеп жүрген. Бірақ дәл сол сәтте бөлмеде отырғандардың ішінде бір әйел ғана әлі де күмәнмен қарап отырды. Ол Ерланның жеңгесі еді. Айгүл, деді ол баяу. Иә. Сенің айтқандарыңды түсіндік. Бірақ ол сөзін жалғастырды. Бірақ ауылдағы сөз тоқтамайды. Ерлан қабағын түйіп. Қандай сөз? Жеңгесі ауыр күрсінді. Адамдар дәлел сұрайды. Айгүл біраз үнсіз тұрды. Сосын жай ғана айтты. Менің өміріме дәлел керек емес. Ешкім жауап бермеді. Келесі күні таңертең ауылда тағы да әңгіме басталды. Айгүл кеше бәрін айтыпты дейді. Не айтыпты? Жастық шағында сүйген жігіті болған екен. Сонда ше? Ол қайтыс болыпты. Бір әйел басын шайқады. Білмеймін, бәрібір сену қиын. Тағы бірі күліп. 53-ке дейін ешкіммен болмаған әйел бар ма екен? Бұл сөздер тағы да тарай бастады. Сол күні түске қарай күтпеген жағдай болды. Ауылға бір көлік келіп тоқтады. Көліктен шамамен 70-тен асқан бір қария түсті. Ол ауылға баяғыдан таныс адам еді. Бұл бұрын осы мектептің директоры болған Серікбай аға еді. Ол тікелей Ерлан мен Айгүлдің үйіне келді. Айгүл есікті ашқанда таң қалып қалды. «Серікбай аға?» Қария жымиып: «Иә, қызым. Қалай келдіңіз? Сен туралы сөз естідім». Айгүл үндемей қалды. Серікбай аға үйге кірді. Үйде Ерлан да отыр еді. Қария дастархан басына отырып: «Мен бір нәрсе айту үшін келдім», – деді. Айгүл жүрегі дүрсілдеп тыңдап отырды. Серікбай аға жай ғана айтты: «Айгүлдің жастық шағын мен жақсы білем. Ерланның туыстары да сол жерде отырған». Бәрі бірден тынышталып қалды. Қария сөзін жалғастырды: «Нұрлан деген жігіт болған». Айгүлдің көзіне жас келді. Екеуі бір-бірін қатты жақсы көретін. Қария басын төмен түсірді. «Мен олардың үйлену тойына дайындалып жүргенін де көрдім». Бөлме іші тып-тыныш. Бірақ апат бәрін бұзды. Серікбай аға терең дем алды. «Нұрлан қайтыс болған күні Айгүл бірнеше күн бойы ешкіммен сөйлеспей жүрген». Бір әйел ақырын сұрады: «Сонда шынымен?» Қария басын изеді: «Иә, Айгүл сол кезден бастап ешкімге жоламады. Мен мұны өз көзіммен көрген адаммын». Бұл сөзде бөлмеде отырғандардың бәрін үнсіз қалдырды. Ерланның жеңгесі көзін төмен түсірді. Бірнеше әйел ұялып отырды. Сол кешке қарай тағы бір күтпеген жағдай болды. Кеше беташарда сөз айтқан әлгі әже үйге келді. Айгүл есікті ашқанда, ол сәл қысылып тұр екен. «Қызым». Айгүл үндемей тыңдап тұрды. Әже ауыр күрсінді: «Кешегі сөзім үшін кешір». Айгүл бір сәт оған қарап тұрды. Сосын жай ғана жымиып: «Ренжімедім». Әже басын шайқады: «Ренжідің. Бірақ мен ойланбай айтып жібердім». Айгүл ештеңе демеді. Бір апта өткеннен кейін ауылдағы әңгіме біртіндеп өзгерді. Бұрын адамдар «53-те келін болыпты» деп күлсе, енді олар «Айгүлдің тағдыры қиын екен» деп айтатын болды. Кейбір әйелдер тіпті «ондай сабыр бәрінде болмайды» деп те айтатын болды. Бір күні кешке Айгүл ауылда гүл суарып тұрды. Ерлан қасына келді. «Шаршадың ба?» Айгүл басын шайқады.